Ага, біз кеше стратегияны өттік, иә? Яғни супер тренд пен вибап индикаторын өттік. Одан кейін алдыңғы күндері біз ETR өттік, сатып алушылар зонасын өттік, сатушылар зонасын өттік, иә? Енді қараңыздар, біз стратегия бойынша позиция аштық, иә? Міне. Мысалға, мына жерде біз қай жерден позиция аштық, иә? Мына жерде баға вибаптың үстіне шықты, лонгқа аштық делік, иә? Енді бізде бірінші вариант, ол бізде бірінші позициямызды бірінші линияда жабамыз. Бірінші позициямызды бірінші линияда жабамыз. Мына жерде уже позиция не істелді, жабылды. Енді мынандай тренд жалғасатын моментте қараңыздар, мына жерде супер тренд қызыл жанып тұр, баға виваптың астына түсті, позиция ашылды төмен қарай. Енді біздікі бірінші жабатын моментіміз, ол біздің бірінші линиямыз, иә? Значит, мына жерде шортқа берді, біз позициямыз мына жерде жабамыз, не істейміз, уже позиция бізде нөл болады. Яғни мына жерде жауып қалады. Енді екінші вариант, біздің мына супер тренд линиясы, когда новый жасыл линияға ауысады, сол кезде позициямызды жапсақ болады. Түсінікті ма? Яғни біз позицияны жабатын бізде екі момент бар. Ол бірінші сызға линиямыз, екіншісі мына қызыл тренд, уже жасыл трендке ауысқан кезде біз уже не істейміз, позициямызды жабамыз. Енді қазір міне лонг позиция тоже так же, иә? Біз мына жерде лонг аштық, иә? Міне лонг аштық, біздің жабу керек позициямыз мына жерде. Міне. Енді қараңыздар, екінші вариант. Біз мына линияны до конца қиғанын күтсек болады, міне. До конца қиғанын күтсек болады. До конца қиған деген қалай? Мына жерде жасыл линия до конца кетіп жатыр. Біз позициямызды ұстаймыз. Одан кейін, когда мынау қызылға айналады, яғни трендті бағытын ауыстырады, сол кезде уже позициямызды не істейміз, жапсақ болады. Яғни самый безопасный вариант, ол бірінші тұрған біздің линиямыз, екінші ол біздің супер тренд направление ауыстырған моменті. Түсінікті ма? Яғни біз екі жағдайда позициямызды істей аламыз, жаба аламыз. Яғни однозначно бірінші жапқан позициямыз, ол бізде профитіміз, яғни тейк профитіміз, прибыліміз, пайдамыз аз болуы мүмкін, ал екіншіде уже пайдамыз біздің не болады, көбірек болады. Түсінікті ғой? Яғни мынау бізде негізі супер тренд, бұл аты айтып тұрғанда тренд деген ол бізде бағыт. Яғни екінші позиция жабатын жеріміз, ол біздің бағытты ауыстырған моментте. Яғни мына қызылға ауысты ма, значит, уже бағыт қайтадан төменге түсіп кетеді деген бізде сигнал. Сол себептен біз сол сигнал, новый сигнал шыққан кезде уже позициямызды не істесек болады, жаба берсек болады. Түсінікті ғой? Енді бүгін бізде риск менеджмент деген сабақ. Риск менеджмент. Риск менеджмент. Яғни риск менеджмент дегеніміз не? Риск менеджмент дегеніміз, қараңыздар, бүкіл салада бізде риск бар, иә? Ол бизнес болсын, ол қандай да бір, қалай айтсам болады, қандай да бір бизнес болсын, трейдинг болсын, қандай да бір сала болсын, қандай да бір енді ақша табам деген жердің барлығында бізде не бар? Риск бар. Яғни сіз бизнесті бүгін аштыңыз, ол ертең жүріп кетуі, оны ешкім білмейді, иә? Ол сіздің бизнесіңіз атуы мүмкін, атпауы мүмкін деген сияқты, ол жақта полный риск болуы мүмкін, иә? Мысалы, бизнес аштыңыз, ол 3 жылда жүріп кетуі мүмкін, 4 жылда жүріп кетуі мүмкін, немесе 1 айда жүріп кетуі мүмкін, немесе 5 айда жүріп кетуі мүмкін. Яғни ол сіздің өзіңіздің неңізге байланысты, яғни әрекетіңізге байланысты, немесе клиент жинауына байланысты. Яғни барлық салада риск бар. Трейдингте де бізде риск бар. Яғни ойбай, трейдингке келдім, болдым, мен миллиондар, миллиардтар табам деген әңгіме емес. Бұл жақта да бізде риск менеджмент бар. Яғни біз ақшамызды қалай управлять етіп үйренеміз, сол кезде біз трейдингке табысқа шыға аламыз. Енді риск менеджментке бізде нелер келеді? Кіреді. Риск менеджментке бізге стоп-лосс және тейк профит. Яғни стоп-лосс және тейк профит. Енді стоп-лосс дегеніміз не? Стоп-лосс деген бұл біздің рискіміз. Яғни біз әрбір позиция ашқан кезде біз не істейміз? Риск менеджмент сақтаймыз. Мысалыға біз
$10 рисковать етіп, примерно $10 рисковать етіп, примерно 50-40 доллар табамыз деп не істейміз, позиция ашамыз. Яғни стоп лосс деген бізді үлкен минустардан сақтайтын страховка. Яғни біз қандай да бір определенный рискті ұсына отырып, біз не істейміз, пайдаға шығамыз. Яғни біз қандай да бір позиция ашатын болсақ, біз міндетті түрде не істейміз, стоп лосс қойып отыруымыз керек. Өйткені стоп лосс деген бұл бізде үлкен страховка. Яғни сіздердің депозиттеріңіз полный күйіп кетпеуіне бізде бұл не болады, страховка болып саналады. Яғни определенный пайда табу үшін определенный рискқа не істейміз, сумма қоямыз. Мысалға енді $10 рисковать етеміз да, $50 прибыль деген сияқты. Яғни бұның барлығын біз тек қана анализ арқылы. Біз енді кеше анализ үйрендік қой, енді қай жерден ашу керек нақты позицияны білеміз. Енді біз сол ашқан позициямызға қалай риск менеджмент жасау керек, соны үйретемін. Яғни жалпылама стоп лосс деген бұл бізде страховка. Яғни всегда біз ашқан позициямызды не істейміз, страховать етіп отырамыз. Ал енді take profit дегеніміз не? Take profit деген бұл бізде пайдамыз. Яғни бізде $50 take profit'та тұрды, $50 take profit'та тұратын болса, значит, баға сол take profit'қа келген кезде не істейді, позиция автоматом жабылады. Яғни сізге $50 прибыль кірген кезде позицияңыз уже не істейді, автоматом жабылып қалады. Ал енді стоп лоссқа келген кезде бұл тоже бізде не болады, автоматом позиция жабылып қалады. Яғни сіз бірінші позиция ашасыз, стоп лосспен страховать етесіз, take profit'пен прибыліңізді не істейсіз, бірінші тұрған линияңызға қойып, не істейсіз, уже позицияңызды ашасыз. Сол кезде бізде прибыль де болады, сол кезде бізде стоп. Егер вдруг стоп лосс алған моментте, уже сіз келесі позицияны ашқан кезде ол бір-бірін не істейді, жауап кетеді. Мына жерде қараңыздар, $10 рискқа қоятын болсаңыздар, $50 прибыль. Мысалға күніне сіздер 3 позиция аштыңыз, оның біреу стоп лосспен кетті делік, Мысалға біреу стоп лосспен, 3 позиция аштыңыз. Екеуі take profitпен кетіп, біреу стоп лосспен кететін болса, сіз в итоге бәрібір не боласыз, $90 прибыльде боласыз. Мысалға $50-дан 2 take profitіңіз $100, бір стоп лоссыңыз $10. Сонда сізде не болады? $90 прибыль болады. Түсінікті ғой. Яғни біз каждый ашқан позициямызға не істейміз, стоп лосс қойып страховать етеміз. Өйткені бұл рынок болғаннан кейін бізде 100% деген гарантия жоқ. Біз примерно 80-90%-ке анализ жасаймыз, 80-90%-ке дейін стратегиямен жұмыс жасаймыз. Егер қандай да бір әлеуметтік жағдайда жаңалықтар болып кетсе, немесе қандай да бір агрессивный рынок құбылмалы болып кеткен жағдайда бізде осындай стоп лосспен определенный рискпен ғана біздің позициямыз еселенеді, жабылады. Түсінікті ғой. Енді бүгін сіздерге осы стоп лосс пен take profit'ті қалай қоямыз, соны көрсетемін. Бір минут. Стоп лосс, take profit. Енді қараңыздар, біз мына жерде біз шорт позиция аштық делік, Супер тренд қызыл жанды, баға не істеді, виваптың астына түсті. Біз осы моментте не істейміз, позиция ашамыз. Енді позиция ашқаннан кейін біз шорт позицияда всегда стоп лоссты не істейміз, жоғарғы бағытқа қоямыз. Стоп лосс. Яғни шорт позиция ашқан кезде стоп лоссты жоғарғы бағытқа қоямыз, ал take profit'імізді біз ең бірінші тұрған неге қоямыз, моментке қоямыз. Яғни мына жерде бізде не болады, take profit. Позиция шортқа ашылды, стоп лосс жоғарғы бағытқа қойды, take profit төменгі бағытқа қойды. Болды, позицияңыз ашасыз, все, болды, күтесіздер. Егер ол стратегияны орындап take profit'ке баратын болса, мына жерде автоматом не істеледі, прибыльмен позицияңыз өзі автоматом жауып тастайды брокер. Ал енді стоп лосс, егер стратегия дұрыс жасамай, баға стопқа тиіп кеткен жағдайда сізде определенный стоппен ғана мына жерде не істеледі, жабылады. Түсінікті ғой. Яғни шорт позицияда біз стоп лоссты жоғарғы бағытқа қоямыз, take profit'ті төменгі бағытқа қоямыз. Өйткені не үшін біз шорт позиция ашқан кезде бағамыз түскен сайын бізге прибыль келеді. Яғни егер баға өсіп кететін болса, уже біздің позициямыз минусқа кіреді. Сол себептен біз не істейміз, шорт позицияда всегда стоп лоссты жоғарғы бағытқа қоямыз. Take profit'ті уже астыңғы бағытқа қоямыз. Түсінікті ғой. Ал енді long позицияда қалай? Long позиция тоже так же. Мысалға мына жерде long позиция бар дедік. Міне, long позиция біз
позициямызды мына жерде аштық, өйткені баға виваптың үстіне шыққан кезде біз не істейміз, позиция ашамыз. Енді лонг позицияда біз тейк профитті не істейміз, жоғарғы бағытқа қоямыз. Мысалға мына жерге тейк қоятын болсақ, тейк профит